Сәлем достар, бүгін біз сіздермен өте дамды меренго рулет дайындаймыз. Видеоны көрмес бұрын каналға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Ең алдымен біз жұмыртқамыздың ақ уызын сары уызынан ажыратып аламыз және де шым тұз қосып, миксердің аз жылдамдығынан үлкен жылдамдығына дейін миксерлейміз. Біз ең алдымен ақ уызымызды миксерлейміз. Содан соң ақ уызымыз ағара бастағанда қантымызды біртіндеп қосамыз. Қантымызды қосқанға қарата миксердің жылдамдығын күшейтіп отырамыз. Біздің массамыз толығымен ағарғанда бір қасық крахмал қосамыз. Содан соң миксерімізді 5 минутқа үлкен жылдамдықта қалдырамыз. Бізде өзінің формасын ұстайтын меренга шығады. Енді меренгамызды пергамент қағазына орналастырамыз. Орналастырып болған соң қызып тұрған пеште 150 градуста 20-25 минут пісіріп аламыз. Енді кремін дайындаймыз. Креміне творожный сыр, мен осы крем-чизді қолданамын. 400 грамм творожный сыр, үстіне сахарная пудраны қосып, біркелкі болғанша миксерлеп аламыз. Содан соң 33 немесе 35% сливкемізді қосып миксерлейміз. Біздің сливкеміз міндетті түрде салқын болу қажет. Біздің креміміз дайын. Біздің меренгамыз пісті және де толығымен суытамыз. Суыған соң меренгамызды пергаменттен босатамыз. Ыстық күйінде босатсаңыз жабысып қалуы мүмкін, сондықтан да суығанын күту маңызды. Меренгамызға кремімізді жағып шығамыз.
Өзіңізге ұнайтын кез келген жидекті арасына қолдануға болады. Мен құлпынайды қолдандым. Рулетімізді видеодағыдай ораймыз. Рулетіміз әдемі көріну үшін шетін тегістеп кесеміз. Рулетті сәндеу өздеріңіздің еріктеріңізде. Мен осылай креммен және де құлпынаймен сәндедім. Өте әдемі, өте дәмді, өте нәзік рулет шықты. Осы рецептпен жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.